Волонтерлар Есіл өзенінің жағалауынан 118 келі қоқысты қайта өңдеуге жіберді. Өткен демалыс күндері Green Help қоғамдық бірлестігінің өкілдері экологиялық барлау жобасы аясында биылғы сенбіліктер маусымын аяқтады. Тілшіміздің бейнематериалы. Бұл өңір тұрғындарының жазда суға шомылып, Есіл өзенінің құмды жағасында күнге қыздырынуды жақсы көретін Золотые пески жағажайы. Биыл демалушылардың саны ерекше көп болды. Олардан кейін қалған қоқыс та аз емес. Қаламызда құрылған Green Help қоғамдық бірлестігі биылғы сенбіліктер маусымын осында аяқтауды жөн көріп, қоқыстарды жинауға кірісті. Мы решили устроить такое мини-соревнование. Бүгін қортынды сенбілік болған соң ерекше өткізуді жөн көрдік. Қатысушылар екі адамнан командаларға бөлініп, өзара жарысады. Қай команда қоқысты көп жинаса, сол арнайы сыйлықтарға ие болады. Бұған дейін екі сенбілік өткізіп, Есіл өзенінің жағалауынан 226 келі қоқысты жинап, қайта өңдеуге жібердік. Жобаға қатысуға ниет етіп, волонтерлер қатарына тағы 100-ге жуық адам қосылды. Олардың қатарында ерлі-зайыпты Марат Валишин мен Евгения Ржавцева да бар. Экологиялық барлау жобасы жайында естісімен бірден қатысуға бел буыпты. Просто брали велосипеды, выезжали на берег Пестрова. Біз жолдасым екеуміз демалыс күндері үйде жатпай, қап қолғап алып велосипедпен шығамыз да қала көшелерін, саябақтар мен жағалауды қоқыстан тазартып отырамыз. Өйткені айналадағы ортаны ластануын қаламаймын. Бірлесе көтерген жүк жеңіл демекші, газеттен жоба жайында оқып қатысамыз деп шештік. Бір айта кететіні, сенбіліктің нәтижесі бойынша Евгения мен Марат қоқысты ең көп жинап, бірінші орынға ие болды. Жалпы бұл күні еріктілер өзен жағалауынан қоқыс полигонына жіберілетін қоқысты санамағанда қайта өңдеуге жарайтын 118 келі қоқысты жинады. Әсел Оразбаева, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.